Сәлем достар, эфирде тіл қазына бағдарламасы. Келесі сабаққа дайынсыздар ма? Ендеше бастайық. Бүгін біз ақша жұмсау тақырыбындағы сөздер мен құрылымдарды үйренеміз. Әдеттегідей жаңа сөздермен танысайық. Арзан, қымбат, сапалы, сапасыз, сату, сатып алу, аралау, саудаласу, бағасын түсіру. Келесі тапсырмаға назар салайық. Достар, мен мәтінді оқимын, сіздер мұқият тыңдаңыздар және менімен бірге қайталаңыздар. Мына тон қанша тұрады? 240 мың теңге. Қымбат екен, арзандауы бар ма? Иә, арзан тондар бар. Бағасы 110 мың теңге. Мына сағат қай жақта жасалған? Швейцарияда жасалған. Сапасы қандай? Сапасы өте жоғары, бірақ қымбат. Ал мына сағаттың сапасы қандай? Сапасы нашарлау, сондықтан арзан тұрады. Достар, біз дүкен аралағанда әртүрлі заттар аламыз. Олар арзан немесе қымбат, сапалы және сапасыз болады. Ал енді сұрақтарға жауап берейікші. Бұл кім? Сатушы. Ол не істейді? Сатады. Бұл кім? Сатып алушы. Ол не істейді? Сатып алады. Сатып алушы не істеп тұр? Ол сатушымен саудаласып тұр. Айнагүл не істеп жүр? Ол дүкен аралап жүр. Енді бағдарламамыздың грамматика бөліміне де келіп жеттік. Достар, жинақтық сан есім келесі қосымшалар арқылы жасалады. Қосымшалар ау, еу. Сұрақ нешеу? Мысал, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1000. Достар, жинақтық сан есім нешеу деген сұраққа жауап береді және жинақтық сан есімдер тек қана 7-ге дейін жасалады. Яғни 8-еу, 9-ау деп айтпаймыз. Мысалы, маған мына дәптерден беріңізші. Нешеу? 5-еу. Енді мына диалогты мұқият тыңдайық. Айнагүл, сәлем. Қалың қалай? Бүгін не істейсің? Сәлем, Гүлмира. Жақсы, бүгін дүкен аралаймын. Бірге барайық? Жақсы. Дүкеннен не аласың? Маған арзан, бірақ сапалы сөмке керек еді. Маған да қымбат емес, әрі сапалы аяқ киім керек. Ендеше сауда үйінде кездесейік. Жақсы, көріскенше. Ал енді мәтінді оқиық. Біз бүгін құрбым екеуміз сауда үйін араладық. Мен өзіме сапалы әрі арзан сөмке алдым. Ал құрбым өзіне сапалы етік сатып алды. Етіктің бағасы қымбат болды. 45 мың теңге. Біз сатушымен саудаластық. Ол бағасын 5 мың теңгеге түсірді. Гүлмира етікті 40 мың теңгеге, ал мен сөмкені 16 мың теңгеге сатып алдым. Достар, біздің телехикая кейіпкерлері ақшаны қалай жұмсайды екен, бірге көрейік. Әдемі екен, е? Әжеңнің туған күніне осыны сатып алсам екен? Я, әдемі екен. Бұл орамалда қосып сыйласаңыз да болады.
өте сапалы әрі сәнді орамал. Қонақтарға беретін кәдесый де керек еді. Кәдесыйға мына түр қалай? Қаншадан бұл? Бұның бағасы 25 мың. Қымбат емес па? Жоқ, қымбат емес сияқты. Төртеуін алсам азандатып түсіп бересіздер ма? Біз саудаласпаймыз, бекітілген баға ғой. Бірақ дүкен иесіне хабарласып, қазір сұрастырып көрейін. Жақсы. Алло, Бахаргүл ханым, бір кісі қобдишаның төртеуін алсам, бағасын арзандау қыласыз ба деп сұрап жатыр. Я, төртеу. Жақсы. Бахаргүл ханыммен сөйлестім, төртеу алсаңыз, бағасын 18 мыңға түсіріп берем деп айтты. Жақсы, төртеуін беріңіз. Бәрібір базарлап іздейтін уақыт жоқ. Жарайды. Білезікті алатын болдыңыз ба? Бағасы 79 мың. Иә, алам. Әжеміз 70-ге келіп жатыр. Той жасаймыз, сонда тағам. Ал енді мына аудио мәтінді мұқият тыңдайық. Қош келдіңіздер. Бізде сапалы аяқ киім мен сөмкелер бар. Рахмет, қош көрдік. Маған мына етікті көрсетіңізші. Нешінші өлшем? 37-ші өлшем. Қанша тұрады? 45 мың теңге. Қымбат екен. Бағасын түсіресіз бе? Я, қымбат, бірақ өте сапалы. 5 мың теңгесін түсірейін. Көп рахмет. Сіздерде арзандау сөмкелер бар ма? Әрине бар, бірақ сәл сапасыздау болады. Өкінішті. Мына сөмкені көріңізші. Бағасы сәл қымбаттау, бірақ сапасы жақсы. Қанша тұрады? 16 мың теңге. Бағасын сәл түсіресіз бе? Өкінішке қарай түсіре алмаймын. Саудаларыңызға көп рахмет. Саудаңыз жақсы жүрсін. Ал енді достар, жоғарыда тыңдаған аудио мәтінге қатысты сұрақтарға жауап берейік. Гүлмира мен Айнагүл не істеді? Иә, дұрыс айтасыздар. Олар дүкен аралады. Гүлмира не сатып алды? Иә, дұрыс айтасыздар. Ол етік сатып алды. Етіктің бағасы қанша? Сапалы ма? Етік қымбат және сапалы. Гүлмира сатушымен саудаласты ма? Иә, саудаласты. Сатушы етіктің бағасын түсірді. Айнагүлдің сөмкесі арзан ба? Иә, арзандау. Сөмке сапасыз ба? Жоқ, сапасыз емес, сапалы. Ал енді достар, жаттығайық. Көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қоямыз. Айнагүл мен Гүлмира дүкен аралады. Олар етік пен сөмке сатып алды. Етіктің бағасы қымбат. Сөмкенің бағасы арзандау. Етік сапалы ма? Иә, сапалы. Қыздар сатушымен саудаласты. Бағасын түсіресіз бе? Өкінішке қарай түсіре алмаймын. Бүгінгі сабақты осымен аяқтаймыз достар. Тіл қазына қазақ тілін үйренудің ең оңай жолы. Өткен сабақтарды қайталап көруге кеңес берем. Сау болыңыздар.